Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін 7-ші сынып алгебра пәні квадрат үшмүше тақырыбын өтеміз. Бүгінгі оқу мақсаттары квадрат үшмүшені көбейткіштерге жүктеу және квадрат үшмүшенің толық квадратын бөліп алу тақырыптары, оқу мақсаттары. Яғни бұл жерде теорема бойынша ax квадрат плюс vx плюс c тең 0 түріндегі үшмүше берілсе, оның түбірлері x1 және x2 болса, дәл осы квадрат теңдеуіміз, яғни үшмүшеміз бұлай екі жақшаға жектесек болады. Мұндағы а жақшалардың алдында тұрады. X минус X1, X минус X2-нің көбейтіндісі. А деген ол бірінші X-тің алдындағы коэффициент. Осы теңдік дұрыс болады дейді. Ал квадрат үшмүшенің толық квадратын бөліп алу үшін AX квадрат плюс VX плюс C түріндегі квадрат үшмүше берілсе, соның толық квадратын бөліп алу үшін мына формуланы қолданамыз. Яғни X минус M-нің квадратын A-ға көбейтіп, N-ға қосамыз. Яғни бұл жерде m мен n деген нәрселер тауып алуымыз керек. M-ді табу үшін минус v-ны 2a-ға бөлеміз, ал n-ді табу үшін минус дискриминантты 4a-ға бөлеміз. Енді осыған бір мысал келтірейік. Мысал үшін 5x квадрат плюс 9x плюс 4 тең 0 деген квадрат үшмүше берілсін. Осы квадрат үшмүшені, ал енді осы квадрат үшмүшені көбейткіштерге жіктеп көрейік. Бірінші коэффициенттерін жазалайық. A 5-ге тең, B9-ға, C4-ге дейін. C деген бос мүше, A, B бұл коэффициенттер X-ның алдында тұрған. Енді дискриминантын табамыз. B квадрат минус 4 AC деген формулаы. Бұның орнында 9, 81. 81-ден A-ның орнында 4, формулада 4, A-ның орнында 5, C-ның орнында 4. Сонда 80 азайтсақ 1, дискриминанттан 1 шығады, ал 1 түбірден 1 шығады. Енді X1, X2 түбірлерін табайық. Минус 9, минус V формулада, мына 9, минус 9 болып келеді. Плюс 1, минус 9, плюс 1, минус 8-ді береді. 8 бен 12-ке қысқарды, минус 5-тен 4. Енді x екінші түбірін табатын болса, минус тала саламын мына жерде. Минус 9, минус 1, минус 10, минус 10-ды 10-ға бөлсек, минус 1. Екі түбірін таптық, енді осы формуланы қолданып, x минус 1-дің x минус x екіге көбейтіндісін формуласын қолданамыз. A деген коэффициент тұрады. Енді біз мына жерде 5-ді A норына қоямыз, яғни коэффициентті, ал бір жақшаға x минус x1 деген жерге біз минус 5-тен 4 қойсақ, мына минусымыз плюс 5-тен 4-ке айналып кетеді, ал одан кейін x минус 1-ді қойсақ плюске айналып кетеді, плюс 1. Енді мына бірінші тұрған 5-ді көбейтіп жазып қоюымызға болады. 5-ді мына бірінші тұрған жақшаға көбейтсек болады, мына болмаса екінші тұрған жақшаға көбейтсек те болады. Енді бізге мына 5-тен мына бөлшектен құтылу үшін бірінші жақшаға көбейткеніміз дұрыс. Сонда жауабы 5x плюс мына 5 пен 5 қысқарады да 4 қалады. Сонда жауабы 5x плюс 4 бір жақшада, екінші жақшада x плюс 1 екеуінің көбейтіндісі болады екен. Мына жерде жақшаға көбейтіп жазуым керек еді балалар. Енді келесі дәл осы есеп. Дәл осы есеп, яғни 5x квадрат плюс 9x плюс 4 тең 0. Осы үшмүшеден, квадрат үшмүшеден толық квадратын бөліп алуымыз керек. Ол үшін жаңағыдай A в С деп жаздық. Бізде дискриминант 1-ге тең екенін белгілей алдым есепте. Ал үшмүшеден, квадрат үшмүшеден толық квадратын бөліп алудың формуласы міне, қоршап қойған. X минус M-нің квадратын A-ға көбейтеміз де, M-ға қосамыз. Сол кезде квадрат үшмүшеден толық квадрат бөліп шығады. Мұндағы M дегеніміз, M-ді табу үшін минус V-ны 2A-ға бөлеміз, ал N-ді табу үшін минус дискриминантты 4a-ға бөлеміз. Сол кезде m-ді табатын болсақ, минусты жазып қоямыз формулада. V-ның орнында 9, 2 көбейту, a-ның орнында 5, сонда минус 10-нан 9 болады. Ал n дегеніміз дискриминант, бізде алдыңғы есепте 1 шықты, олай болса 1-ді мына жерге қоямыз. Дискриминант 1-ге тең болғаны белгілі. Сөйтіп a-ның орнына 5-ті қойсақ, 4 пен 5-тің көбейтіндісі 20, минус 20-дан 1 болады. Сонда орнын орнына қойсақ мына формулада a деген ол бізде 5-ке тең, 5-ті жазамыз, жақша ашамыз, x, n бұл жерде минус 10-нан 9, сол үшін мына минусымыз плюс 10-нан 9 болып кетеді формуладан минуспен. Мұны квадрат қоямыз, минус 20-дан 1 n-ның орнына. Мына n минус 20-дан 1-ге тең, сол үшін мына жерде плюсіміз минуске айналып кетеді, минус 20-дан 1. Енді мына квадрат үшмүшеден толық квадрат бөлініп шықты, мына көрдіңіздер x плюс 10-нан 9-ның квадраты дегені, осы квадратты бөліп алдық біз балалар. Енді осы квадратты 7-ші сыныпта екі өрнектің қосындысының квадраты деген формула бойынша ашатын болсақ,
aşatın bolsa, qaytadan bastap көрмегимиз чыгады. Ал енді сабағымыз осымен аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет көп. Егер сабақ пайдалы болса, тіркеліп лайк басып, пікір жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар.